Қайырлы кеш қымбатты көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары студияда Ернұр Медет, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Орман халық байлығы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Шелек орман шаруашылығы мекемесіне жаңа ғимараттың кілті табысталды. Ұлттық мейрам Наурыз қарсаңында ұйымдастырылған шара Ұлан Асыр тойы құрылып, жаңа ғимараттың лентасы қойылды. Аулада қазақ үй тігіліп, қазақтың ұлттық ойындарынан жарыс өтті. Ата заңымызда жазылғандай, Қазақстан Республикасының азаматтары табиғатты сақтауға және оны аялауға міндетті. Ал табиғат ананы аялауда үлкен еңбек етіп жүрген орман шаруашылығы саласының мамандары. Сондықтан да Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Шелек орман шаруашылығы қызметкерлері үшін ақ түйенің қарны жарылған күн. Енді мамандардың толық қамтамасыз етуге алынған 22 маман отырады. Түгел толық қамтамасыз етілген енді қазір енді. Екінші біріне не артшағына бір 2 гектар жерге алма бақса сақ дегенбіз. Сүнің көйімі төмен жаңа тағы да 1 гектар жер жоспарлап қойдық. Клубника екенбіз дегенбіз. Енді қызметкерлері болсын кім болсын осы жерден жұмысқа келді. Жаңа алма бағын аралап жаңаға. Жұмыс істеуіне жағдай жасасақ деген не ғой енді бір кәп. Аталған мекеме 1948 жылдан бері жұмыс істейді. Содан бері күрделі құрылыс жұмыстарын көрмеген. Жалпы орман қоры жері 117 мың гектардан аса аумақты құрайды. Соның ішінде орманды алқабы 48 мың гектардан асады. Салтанатты шараға Алматы облысы әкімінің орынбасары Нұржан Кеңесұлы қатысты. Бұл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жылына 2 миллиард ағаш отырғызу тапсырмасы аясында және Абай облысында болған үлкен орман өртінен кейінгі арнайы ұйымдастырылған жиын екенін тілге тиек етті. 2020 жылдың 1 шілдесінен бастап орман қорғау қызметкерлерінің жалақысы 100%-ға көтерілді. Штаттық бірлік саны 163 адамға ұлғайтылды. Өткен жылы жергілікті бюджеттен 122 миллион теңгеге өрт сөндіру автокөлігі, тракторлар және патрульдік автокөліктер сатып алынды. Осы шараларға ағымдағы жылға жергілікті бюджеттен 208 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Кешенді жоспарға сәйкес 2021-2023 жылдар аралығындағы орманда отырғызу және себу жұмыстары толығымен атқарылды. 2024 жылы 7200 гектар жерге орман өсіру жұмыстарын жүргізу жоспарланды. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 36%-ға ұлғайды. Алқалы жиынға аудан тұрғындары, сала мамандары мен ардагерлер қатысты. Орман шаруашылығы қызметкерлерін шын жүректен құттықтап, ыстық лебіздерін білдірді, ақ баталарын берді. Осы елімізді білектің күшіменен, найзаның үшімен қорғаған Райымбек батырдың айтқан бір ауыз батасынан мен бастайын деп отырмын. Райымбек атамыз өздеріңіз білесіздер, Саржаздың бойында ауырып, сол жерден Қогызды верны, мұна медеуге мені апарындар деп, ақ түйеге отырғызып жатқан кезінде, ел жұрттың бәрі жиналып, батыр ата бізге не дейсіз, не айтасыз деген сонда айтқан сөз екен дейді. Үлкендерге айтатыным, адалынан болсын ұрпағың, қыз бозбалаң жол желпіл деп, жел білесін туларың. Жастарға айтат дейді, әкең анаң ардақтың, ардақтыңды аяула, туған жерің топырағың, топырағын тоздырма деп еліне бата беріп жүріп кеткен екен дейді. Дана халқымызда бір тал кессең, 10 тал ек деген асыл сөз бар. Соның дәлелі ретінде ақсақалдар аулаға шырша ағаштарын отырғызды. Кейін мекеме алдында үлкен көрме ұйымдастырылды. Онда Шелек политехникалық колледжінің талантты студенттері өз қолдарынан шыққан тәттілер мен заманауи технологияларға таныстырылым жасады. Бұл бізде бүгінгі жасағанымыз капкейк, чизкейк және де осындай құмырсқаның ұясы. Бұл бізде диагностика, бұны мен машинаның диагностикасын, машинаның несін тексереді. Ал мынау ключ, анау майларды істейді. Біз Шелек политехникалық колледжге биыл 75 жыл болады.
үлкен тарихы бар колледж. Біз жұмысшы маман дайындаймыз. Қазір колледжімізде 6 мамандық бойынша 400 студент білім алып жатыр. Болашақта біз колледжімізде жаңа мамандықты кәсіптік бағдар ретінде жаңа мамандық ашайық деп жатырмыз. Ол осы Шелек өңіріндегі орман шаруашылығына байланысты орман шаруашылығының көмекшісі деген мамандықты қарастырып жатырмыз. Көрмеден соң келген қонақтардың назарына Қазақтың ұлттық ойындарынан турнир ұйымдастырылып, оған облыстың түрлі аудандарынан келген орман шаруашылығы қызметкерлері қатысты. Өзара кіл мықтыларды анықтады. Тартысты ойынның бас төрешісінің айтуынша, қызметкерлер үлкен дайындықпен келіпті. Мына ашылып атқан Шелек орман шаруашылығының жаңадан салып атқан ғимаратына осы көрініс көрсетуге балаларымыздың ұлттық дәстүріміз садақ атуды тамашалауға балаларға насихат бір шетінен сол кішігірім жарыс ұйымдастырайық деп сол үшін келіп отырмыз. Наурыз құтты болсын. Қорыта айтқанда салтанатты шара жоғары деңгейде өтті. Аудан тұрғындары бір ауыздан атсалысты. Іс-шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Аяулым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Еңбекшіқазақ ауданынан. Қазақ жерінде өсетін 522 жемшөп түрі алғаш рет дүниежүзілік тұқым сақтау қоймасына қойылды. Жемшөп дақылдарын Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары арнайы жинаған. Аталмыш қойма Норвегияның Шлицберген аралында орналасқан. Бұл қоймаға біздің елден бөлек 23 мемлекеттің өнімі қойылады. 2022 жылы Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары Bold Crop Trace бағдарламасы жариялаған конкурсқа қатысқан еді. Әлемдік деңгейде өткен жарысқа 90 мемлекеттің жұмысы ұсынылды. Онда 43 елдің жобасы мақұлданды. Ішінде отандық ғалымдардың да еңбегі бар. Осылайша ғылыми жоба әлемдік қоймаға жолданды. Аталған бағдарламаға жемшөп дақылдары зертханасының ғылыми қызметкері Сақыш Ержанова жетекшілік етеді. Оның ғылым жолында еңбек еткеніне 43 жылдан асқан. 2015 жылдан бері институтта ғылыми жобалар шеңберінде экспедициялар өтетінін айтады. Зерттеу жұмысының нәтижесі ретінде бұл Шпицбергенге барып тапсыру бір күнде болған жағдай емес, ол сол жылдардағы зерттеулердің нәтижесі. Өсімдіктердің өсу аймақтары өзгереді біріншіден. Жаңа техногенный әртүрлі жағдайлар болады. Соған біздің елімізде құрып кетпеу үшін, кейін пайдалану үшін болашағымыз сол дақылдарды барып өткізіп қайттық. Шпицбергенде депозиттік сақтаудың мерзімі 100 жыл. Онда отандық 8 ботаникалық түрге жататын 522 үлгі бар. Дені жонышқа, жабайы жонышқа және еркек шөп тұқымы. Аталған өсімдіктердің мал азығы мен табиғатта алатын орны ерекше. Сондықтан ғалымдар алдағы уақытта тұқымдарды ұзақ мерзімде сақтау үшін бірнеше үлгісін Үндістанға жіберуді жоспарлап отыр. Тұқымды дайындап, соның шығымдылығын анықтап, әбден тазалап, оны реттеп, оны вакуумды жаңа қысып, жәшікке салып, өте сапалы тұқым апарып бердік. Бұл сақтықтың түрі ғой енді. Сосын бұның әңгімесі үш жерде сақталу керек қосымша. Бірі анау бір жағдай болып қалса, қалған екеуі аман болады деген дейін. Сондықтан несінде біз осы жерде сақтаймыз. Қазір генофондты көресіздер, олар тұр осы жерде де біздің коробкамыз. Сосын Индияға апарамыз деп отырмыз. 90 жылдық тарихы бар ғылыми институтта дәнді дақылдардың тұқымын жинау 2002 жылдан бері қолға алынған. Бүгінде әлемнің түкпір-түкпірінен түрлі тұқымдар жеткізіледі. Жалпы ғылыми мекемеде 95 ғалым жұмыс істейді. 2017 жылы әлемдік екі конкурсты ұтып алдық. Бұл біз үшін үлкен жетістік. Бізге ауыл шаруашылығы министрлігі қолдау көрсетті. Әрі бізге дақылдарды сақтауға сенім білдірді. Еліміз аграрлы аймақ, сондықтан мал азығына қажетті дақылдарды сақтау өте маңызды. Әсіресе суыққа, құрғақшылыққа, тұзға төзімді өсімдіктерге баса назар аударылды. Қазақстанда 180 миллион гектардан аса аумақты жайылым жер алып жатыр. Алайда құрғақ жерлер басым. Климатқа байланысты жайылымды жерлер азайып барады. Салдарынан жергілікті дақылдар мен олардың экотиптері жойылуда. Сондықтан жемшөп дақылдарын түрлі және экотиптік деңгейде сақтау өте маңызды. Алайда елімізде дәнді дақылдарды сақтайтын ұлттық генетикалық банк жоқ. Бұл ғылымда үлкен мәселе дейді сала мамандары. Камила Тыныштай, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан.
Мемлекет башысы ішкі істер министрі Ержан Саденовты қабылдады. Бас полиция елімізде заң және тәртіп қағидатын орнықтыру, кез келген құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік жағдайын қалыптастыру мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар жөнінде есеп берді. Ведомство өз қызметі барысында мемлекет басшысының ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында берген тапсырмаларына сәйкес құқық бұзушылықтың алдын алу және азаматтардың құқықтық сауатын арттыру мәселелеріне баса мән беріп отырғанын баяндады. Соның нәтижесінде жыл басынан бері қылмыс деңгейі төмендеген ұрлық, тонау, қарақшылық, сондай-ақ отбасылық, тұрмыстық және көшеде жасалған қылмыстар, кәмелетке толмаған және бұрын сотталған азаматтар істеген қылмыстар айтарлықтай азайған. Мемлекет басшысына елдегі криминогендік ахуал жағдайы бойынша баяндадым. Жалпы қылмыстың төмендеуі сақталуда, сондай-ақ жасөспірімдер арасында және тұрмыстық салада жасалған қылмыстар да азайды. Көшелердегі қауіпсіздік деңгейі артты. Сонымен қатар президент тапсырмаларын орындау бойынша заң мен тәртіп қағидатын және құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік принциптерін қамтамасыз ету шаралары туралы қылмысқа қарсы іс-қимыл, кезектен тыс аттестациялауға дайындық жөнінде баяндадым. Кездесудің қорытындысы бойынша президент құқық тәртіп деңгейін арттырып, қауіпсіздікті одан әрі күшейту бойынша бірқатар тапсырма берді. Цифрлық көшірме заман талабы жоба құны 436 миллион тұратын Алматы облысының цифрлық көшірмесі бағдарламасы іске қосылды. Бұл туралы облыстық цифрлық технологиялар басқармасының өкілдері брифингте мәлімдеді. Спикердің сөзінше бағдарлама әкімдік пен құрылымдық бөлімшелердің жұмысын оңтайландыруға бағытталған. Аясында төтенше және басқа жағдайларда жедел шешім қабылдау уақытын қысқартып, автомобиль жолдарының интерактивті картасындағы талдау арқылы жол қауіпсіздігін арттырады. Сондай-ақ әлеуметтік нысандардың қажеттілігін анықтауға мүмкіндік береді. Бүгінде облыс көлемінде жауапты қызметкерлер анықталып, тиісті жұмыс тобы құрылған. Облысының әкімдігінде жол басқармасы бар. Солардың качество автодорог деген картасы әзірленген болатын. Яғни бұл жерде бүкіл знактар көрсетілген, қай жерде жолдардың ана ямалары бар, соның бәрі көрсетілген. Соларда тез арада шешім қабылдау және жөндеу барысы туралы көрсетілген іс-шаралар қарастырылған. 2024 жылдың соңына дейін мобильдік приложение жасалатын болады. Сол приложение арқылы ол осы жерлерде яма бар деп біз суретке жіберіп, түсіріп, сол арқылы жол басқармасы соның қарасып жөндей алатын болады. Сондай-ақ жоба шеңберінде облыстың өзекті мәселелері, жер учаскелері, Қонаев қаласының камералары, ерекше қорғалатын аумақтар мен құрыс объектілері бойынша үш өлшемді және екі өлшемді карталар жасалды. Мәселен, картаға ветеринария саласы бойынша Сібір жарасының ошақтары мен мал қорымдары түрлі түспен белгіленіп түсірілді. Облыс бойынша 99 Сібір жарасының ошақтары бар. Бүгінде нақты нүктесі мен типографиялық картасы әзірленіп, мемлекеттік жер кадастрының автоматтандырылған жүйесіне енгізілген. 75 типтік мал қорымдары бар облыс бойынша. Мал қорымдары мен Сібір жарасы ошақтары санитариялық қорғаныш аймағы арақашықтығы картада 1000 метрде белгіленген. Цифрлық көшірме бағдарламасына сәйкес басқармаға жолданатын өтініштер хаттар азайды. Басқарманың сайтына бағдарлама ашық түрде орнатылды. Бүгінгі күнге облыс тұрғындарына Сібір жарасы мен мал қорымдарының орналасқан жерлері сілтеме арқылы қол жетімді. Ай сайын цифрлық көшірме бағдарламасына мониторинг жүргізіліп, жаңартылып отырады. Бас мүфти кәсіпкерлерді азық түлік өнімдеріне жеңілдік жасауға шақырды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы қасиетті Рамазан айының басталуына байланысты мәлімдеме жасады. Кәсіпкерлерді әлеуметтік маңызы бар азық түлік өнімдеріне барынша жеңілдік жасауға шақырамын. Азық түлік мекемелерінде қолжетімді бағада ас мәзірін ұсыну мақтауға тұрарлық істердің бірі. Бар жамандықтың бастауы болып табылатын арақ шарап дүкендерден сатылмаса екен тілегімізді айтқым келеді. Осы ретте барша халықтың ортақ игілігі үшін салынып жатқан маңызды нысандардың, соның ішінде жол, көпір, мектеп, мешіт, медресе, балабақша, спорт кешендерінің құрылысына аз да болса үлес қосуға шақырамыз, деді мүфти. Айта кетейік, бұған дейін 2024 жылғы Қазақстан қалаларына арналған ораза кестесі жарияланған еді.
Ал Алматы облысының бас имамы өңір тұрғындарын қасиетті айда Рамазан қоржына, Рамазан сыйы, Рамазан тәттісі, Жомарт жұмасында қайырымдылық іс-шараларға үлес қосуға шақырады. Өңірлік коммуникациялар алаңына келген Мадияр Пірімқұлов осында үндеу жасады. Сондай-ақ кәсіпкерлерден әлеуметтік маңызы бар азық-түліктердің бағасына мүмкіндігінше жеңілдік жасауды сұрады. Облыс аумағындағы мешіттерде күн сайын 10 мыңға жуық адамға ауызашар беріледі деп жоспарланып отыр. Рамазан шатыры облыс орталығындағы Қапшағай мешітінде құрылады. Күн сайын 120 кісіге ауызашар дастарханы жайылмақ. Айта кетейік, Рамазан айының басталуына санаулы күндер қалды. 11 наурыз ауыз бектер алғашқы күн. Сәуір айының 5-нен 6-сына қараған түн қасиетті қадыр түні деп белгіленді. Ал 10 сәуір ораза айт мерекесі. Білесіздер, бұл Алла Тағаланың жер бетіне рахым мейірімділігі түскен ай, олақ ай болғандықтан, сондықтан тұрғындарға, одан кейін кәсіпкерлерімізге мынау үлкен-үлкен дүкендердегі осы арақ сатылатын сөрелерде арақ сатылмаса екен деген үндеу жолдаймыз. Әрине бұған құлақ асып осы бір айда осы нәрсені тоқтата тұрса, нұр үстіне нұр деп ойлаймыз. Жалпы 73 мешітімізде хатым Құран түсіреді деген мәліметтеріміз бар. Газа секторының солтүстігінде балалар аштықтан өліп жатыр. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы хабарлады. Ал Еуропалық комиссия Apple компаниясына 1 миллиард 800 миллион евро айыппұл салды. Өйткен ол музыкалық сервистер нарығында монополияға қарсы ережелерді бұзған. Газа секторының солтүстігінде балалар аштық құрбанына айналды. Камал Аудуан госпиталінде жексенбі күні 15 бала дұрыс тамақтанбау салдарынан жан тәсілім еткен. Айта кетсек, бұл Палестиналық Израиль армиясы қазанның 7-сінде Хамыстың шабуылынан кейін бомбалай бастады. Содан бері Газа азық-түлік, дәрі-дәрмек, ауыз су, отын және энергия тапшылығынан зардап шегіп отыр. Сонымен қатар соғыстан 30,5 мың адам қаза тапты. Құрбандардың көбі әйелдер мен балалар. Қарулы қақтығыстар кесірінен қазір Газаның теріскейінде шамамен 300 мыңдай адам ашаршылыққа ұшырап жатыр. Мен дәрігер Ахмет Сәлеммін. Камал Адуан ауруханасының жансақтау бөлімінде жұмыс істеймін. Балаларды көп қабылдап жатырмыз. Аз уақыт ішінде 13 жеткіншектің дұрыс тамақтанбаудан өлгеніне куә болдық. Әрине олардың аналары да аштыққа ұшырап жатыр. Тәжікстан Республикасы үкіметінің жанындағы төтенше жағдайлар және азаматтық қорғаныс комитеті алдағы күндерде республиканың таулы аймақтарында Душанбе, Худжан аймағында және Батыс аудандарында қар көшкіні мен тас құлау қаупі жоғары болатынын ескертті. Төтенше жағдайлар және азаматтық қорғаныс комитеті тұрғындары ұзақ сапарға шығудан, отын жинаудан, аң аулауға және балық аулауға барудан, сондай-ақ қар көшкіні қаупі бар аймақтарға барудан бас тартып сақ болуға шақырады. Естеріңізге сала кетейік, бір жыл бұрын 15-21 ақпан аралығында Тәжікстанда 200-ден астам қар көшкіні болған. Табиғи апат салдарынан кем дегенде 19 адам қаза тапты. Еуропалық комиссия Apple компаниясына 1 миллиард 800 миллион евро айыппұл салды. Өйткені ол музыкалық сервистер нарығында монополияға қарсы ережелерді бұзған. Америкалық компанияға қатысты тиісті арыз 2019 жылы түскен. Сол уақыттан бері жалғасқан тергеу енді аяқталды. Бірақ компания өкілдері Еурокомиссияның бұл шешімімен келіспейтінін айтып, шағым түсіретінін жеткізді. Бұл жаңалықтардан кейін қор нарығында компания акциялары төмендей бастады. Дегенмен компания сотта жеңіліске ұшырайтын болса, айыппұл төлеуге міндетті болады. Бұл жандарға қарағанда бұл бұйрықты орындауға бірнеше жыл кетуі мүмкін. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Облыс орталығындағы зорлық-зомбылық құрбандарына әлеуметтік көмек көрсету орталығында 12 әйел мен олардың балалары оңалтудан өтуде. Өмірдің сан түрлі сынағына тап болған нәзік жан иелеріне арнап мерекеге орай балалары концерттік бағдарлама ұсынып, жүрек жарды тілектерін жеткізді. Ал орталық қызметкерлері оларға гүл шоқтары мен сыйлықтарын табыстады. Мекеменің басшысы Раушан Алпысбаев сынаққа тап болдыңдар, бірақ сендер мықтысыңдар, бұл күнде өтеді. Келер күнге үмітпен қараңдар деп кеңес берді. Жалпы бұл оңалту орталығынан бүгінге дейін 200-ге жуық қыз келіншек көмек алған. Осы көктем мерекесіне орай
Bizim ortalıktan ümdastırığı menen bugünkü kışıgırım işara ötüp jatır. Onun oda olsa, yani bizden osu jerde kömek aluşağa, kömek aluğa zarı bolıp kelgen kızgen çektelimizden bir gün de bolsa köngül küyü kötörünkü bolsın dep. Kişi oblıstık departament polisiyasının ümdastırığı menen sen salonu aparıp kızlarda sen dep mayı hizmetkerler gül şoktarın sayladı. Bugün endi özümüzdün ortalığımızda kışıgırım özümüzdün sponsorımızdın dayındağın sıylıktarını tapsırıp kızgen çektelerin köngül kötörüge tırsıp jatırmız. Алматы облысы Райымбек ауданының түлектері шағын футболдан турнир өткізді. Аталған шара биыл екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Мақсаты өскелең ұрпақ арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Оған аудан тұрғындары мен жастар қатысқан. Дәстүрлі турнир алғаш рет 2023 жылы Алматы қаласынан бастау алған. Биыл екінші мәрте жалауын желбіретті. Жыл өткен сайын жарыстың ауқымы кеңейіп, қатысушы командалар саны арта түсуде. Бұл жолғы турнирді өткізуге Райымбек ауданы Қайнар ауылының азаматтары ұйытқы болған. Бұл жердегі негізгі мақсат өзіміздің артымыздан өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың мына патриоттық сезімдерін дамыту, бір-біріне бауырмашылығын арттыру және салауатты өмір салтына баулу болып табылады. Міне сол үшін де біз осындай турнирлерді өткізіп тұрамыз. Болашақта әрине ауылымызда шағын футбол болса, әйтпесе спорт комплекс болсын салынса, әрине құпта болатын еді, бәріміз соны қолдайтын едік. Сондай бізде кішкене әттеген айлар бар. Бас төрешінің айтуынша ойын тартысқа толы, қатысушы командалардың дайындығы мықты, аладопты нағыз серіктеріне айналдыра білген. Енді мұндай турнирлерді басқа ауылдың командаларымен ұйымдастыру керек дейді 34 жыл спорт саласында еңбек еткен төреші. 8 команда қатысайын деп жатыр. Ойынның шарты 10 минуттан 2 тайм ойнайды. Бірінші, екінші, үшінші орынға марапаттар бар. Қазіргі енді заман талабына сай сол бізге шағын фокус салса деген ойымыз бар. Ауылдың жастарының осы спортпен айналысып жүрген жігіттердің бәрінің ойы, арманы осы. Ойын бастала салысымен іріктеліп келген ойыншылар бір-біріне шабуылды үдетті, тойтарысқа жол бермеді, тартысты ойынды өткізді. Ойыншылар енді мұндай бәсекені туған ауылдарында ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Салауатты өмір салтын ұстануға үлкен үлес қосып жатырмыз деп ойлаймыз. Енді болашақ ұрпаққа бұл насихат есебінде. Енді бұл жерде қаладағы азаматтарымыз жиналып жатыр. Дегенмен ауылдан да келіп жатқан кісілеріміз көп. Атар қалады. Енді ауылда мұндай мүмкіндік жоқ, мына қаладағы сияқты үлкен спорт алаңдары дайындалған нәрселер жоқ қазір. Соған енді мүмкін ауылға барып ойнасақ тіпті жақсы болатын ба еді. Сол ауылдағы спорт мәселесін көтеріп алсақ бізге өте бір жақсы жетістік болатын еді. Ауылдың азаматтарының 70-80% осы жерден келіп жатыр. Айта кетейік, турнирдің басынан ақ ерекше мінезбен өзгеше ойын өрнегін көрсеткен ойыншылар мен жеңіске жеткен командалар арнайы марапатқа ие болды. Меруерт Қыдырбайқызы, Аяулым Жүрсінқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы, арнадан алыстамаңыздар.